Так, бізде керекті лайфхак. Так, сіз, в общем, новый фонарь алдыңыз, салдыңыз, бір аптадан, в общем, жанбай қалып бастайды, или лампочкасы күйіп кетеді. В общем, соның алдын алу үшін, болдырмау үшін. Так, новый фонарь алған кезде, міне мынаның бәрі шешілетін заттар. В общем, ішін разобрать етесіз, 4 шурупты шешесіз, мына пластмасс шешіледі, лампочкалерді шешіп аласыз. И сосын мына темірді полный, в общем, тоғынан ажыратып тастайсыз, мына проводтардан. И так, патрондары міне мынандай болады. Так, осы патрон қызат, и сосын ерик, и содан кейін плюсовой келеді де массаға, мына корпусқа каратить етеді, содан іште передачный күйіп кетеді. Бірақ сізде жарты жағы жанып жүреді, жарты жағы жанбай жүреді, сіз ол мән бермей жүресіз, жанып тұр ғой, главный лампочка шығар күйіп кеткен. Ол на самом деле ішінде замыкать етіп жатқан плюсовой провод пен массаның проводтары. Так, в общем, осының алдын алу үшін, болдырмау үшін сізге керек болатыны Аквикс мынандай клей, в общем, керек болатыны сізге. Так, мында, в общем, бәрі съемный. Міне мына наконечникті біз аккуратно шешіп аламыз. Содан кейін осыған клей жағатын боламыз. Так, қазір. Так, в общем, наконечниктерін бәрін пластмастан айырып алдық. Міне мынандай болып шығады, оның наконечниктері. Аккуратно отырып төмен қарай тартсаңыз, бұл өзі шығады былай. И сөйтіп, мына лампочканың астынан келіп тұратын плюсовой контактыны кішкене майыстырып жіберіңіз. Чуть-чуть тек майыстырып жіберіңіз, болды. Так, бұл шаруа бітті. Енді так, мынаның былайынан алып тұрып, дәл мына жерге, и сосын айналдырып келіп, мына жерге екі жеріне клей жағатын боламыз. И сосын обратно наконечникті орнына салып, так, бәрін көрсетейін. Енді мына темірді, мына контактысын кішкене ішке қарай чуть-чуть майыстырып кететін боламыз, каждайын бұның. Так, сол кезде бізде лампочка деп постоянно жақсы контакт болатын болса, онда ол лампочка уақытынан бұрын күйіп кетпейді, өзіне өлшенген уақытта жұмыс жасайды деген сияқты. Ал егер сізде лампочкаңызде контакты болмаған жағдайда, ол кезде сізде лампочкаңыз күйіп кетеді, әлде болмаса осы лампочканың замыканиясынан келеді де іште салонда передачаның күйіп кетеді. Соның бәрін алдын алу үшін осындай жұмыстарды істеп шыққан жөн болады. Бұл бізде бұл істеп отырғанымыз китайский зат қой, китайский габариттің мынандай қылып кілттенеді бұл.
Так, біз в общем мына басындағы разъемды алып тастадық мамкілердің түбінен, себебі өйткені көліктің өзінде бұл жерге кіретін разъем о басында баяғыда в общем үзіліп қалған, қиылып қалған, содан проводтар жүре берген. Так, енді біз новый фонарды салдық, ішінің бәрін жаңағыдай қылып істедік. Так, алдын көрсетілгендей видеодағыдай енді так подфарникті жағып қойып, бәрінің жанып тұрғанын тексеріп Так, кез келген кезде газель көлігінің тоғында проводтарында есіңізде болсын. Так, мына именно тұрған қос қызыл түсті свет и сосын мына қос сары түсті свет. Осы екі жақтың поворотнигінің лампочкаларіне баратын проводтар.